Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған кезекті шараны Атамұра мәдениет орталығы ұйымдастырды. Абайдана, Абайдара Қазақта атты көркем сөз оқу шеберлерінің қалалық байқауына мектептердің жоғарғы сынып оқушылары қатысты. Мақсаты енді ең бірінші сол ұлы ақынды дәріптеу, насихаттау, ол кісінің өлеңдерін насихаттау. Биыл міне өзге тілде аударылған өлеңдерінде оқыды оқушылар. Оны да насихаттау болып табылады. Балалар ұмытпай, мектепте де оқып жатады ғой, бірақ мәдениет саласында да осы өлеңдерді дәріптеу негізгі жұмыстың бірі болып табылады. Ұлы ақындарды, қазақтың ұлы дана жазушыларын, олардың өлеңдерін соның бірі бүгінгі шара. Байқауға 13 оқушы қатысам деп тілек білдірген екен. Ішінде қала мектептерінен басқа ауылдық білім мекемелерінің оқушылары болғанын атап өтуіміз керек. Оған қоса өзге ұлт өкілдері де болып, мемлекеттік тілде ұлы Абайдың шығармаларын оқыды. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді тіл оранды, жаздым үлкі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас, талапты ұғар, көңілімнің көз ашық сермек үшін. Түзі кел, кесіп қынып, қырым келмей, сыртын танып, ызбітпес сырын көрмей. Шу дегенде құлағым тосан сиді, өзген соңымдай сөзді бірін көрмей. Бұл байқау арқылы мемлекеттік тіліміз насихатталды. Қазақстанда тұрғаннан кейін мемлекеттік тілді білу ол да әркімге парыз екені белгілі. Я участвовал в данном конкурсе. Бұл байқауға қатысуымның себебі маған қазақ және ағылшын тілдері ұнайды. Мен Абайдың Алла деген сөз жеңіл шығармасын қазақ тілінде, ал көзімнің қарасы шығармасын ағылшын тілінде оқып бердім. Бұл байқауға қатысқаным маған ұнады. Қатысушылардың өнерін Атамұра мәдениет орталығының жетекшісі Нұрсұлу Төлебаева бастаған қазылар алқасы бағалап отырды. Олардың шешімі бойынша Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы нөмір 22-ші гимназия мектебінің оқушысы Аяжан Заркеш 3-ші орын алса, нөмір 18-ші мектептің атынан келген Зарема Қабдырахманова 2-ші орыннан көрінді. Ал 1-ші орынға нөмір 36-шы лицей мектебінің оқушысы Жүністай Темірлан ие болды. Ол Абайдың шығармаларын қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде мүдірмей орындап шықты. Дүниеде бар жамалықта көпте, бірақ қызықта ермекте көпте. Бастапқыға кім шылайды, соңғыға кім аслайды. Жамалықты кім көрмейді, үмітін үзбек қайратсыздық. Дүниеде еш нәрседе баян жоқ екен рас. Жамалықта қайдан баяндап қалады дейсін. Қары қалым қатты қыстың артына нет уж больше травы на просторе степей, смеха больше не слышно и гама детей, а деревья иссохшие, как старики, тянут к небу безлистые руки ветвей. Уж дымится с овечьими шкурами чан, износилась одежда, весь в дырках чапан. Чинят женщины юрту, заплаты кладут, а и старухи свой ткацкий наладили стан. Content to sleep, their work well done. Colors gleaming in the sun. At other times, wildly fly until they nearly reach the sky. Енді мен ойлаймын, барлық қазақ баласы осы Абайды жаттап білуі тиіс. Себебі ол біздің ұлы ақынымыз. Сол Абай атамыздың даңқын шығаруымыз керек. Енді жаңа орыс тілді ағылшынша мүдірмей айтып бердің, оған қандай себеп? Оған мұғалімдерін дайындады мені. Ерекше алғысымды айтамын Зинеп Жасланынаға және Бибігүл Қапарынаға. Жеңімпаз жүлдегерлермен қатар басқа да қатысушылар өздеріне тиесілі алғыс хаттарын, ақшалай сыйақыларын алды.